Takırıp bağlanbağan bakıt. Sizin kadırınızı bilmeyen ortağınız var mı? Bir sızıkpen jürgen adam emes mi? Ben arulasatın ortam. Öner bolsun edebiyat, medeniyet, kizmet, koğam, siyasetkerler var. Odan keyin özümüzdün koran artındağı jigitter var. Köşedegi jigitter var. Bärimen de arulasalam. Sonduktan da bağlanbay kalgan bakıt sätter boluğa tiyis. Yani kadırsız yürgen kezlerinde bu. Jazgan sızgandarınızdın barlığı öz bağasın aldı mı? Bağasın hala ala koygan jok. Sebep bir ökünüştüsü, poeziya bolsun, dramaturgiya bolsun, menin şağırmama her kaysına toktalıp, sının aytıp, pikirin aytıp, elge nasihattap, däl osunday bir jañalıkpen kelgen poema var, osunday bir jañalıkpen kelgen drama var, ol osunday dünye bağası mınau et deydin pikir aytılgan jok, jazılgan jok, jäne jarıyalanğan jok, nasihatталган jok, köp jağdaydı. Bırak men senetinim bakıtka emes, uaqıtka senem. Halkka kajet dünyeler köküyinde mängi kaladau, erten aktual takırıp bop, kayta aktarladau degen dünyelerge men senimdimin. Ol kayta burulat, ol bağalanat dep oylaym. Jaqsa. Vaqıttan öz bağasın algan adam ol bakıtta adam dep oylaym. Қазір сары есіктің сырын ашқым келеді. Таныс әріптер? Таныс әріптер. Бұл сізге алыс емес. Алыс емес. Жақсы. Қымбатты көрермен, сары есікке арнай әзірленген бейне материалды тамашалайық. Сөзсө мақал мәтелге айналып жүре беретін бір қасиеті бар өзінің. Мен ондай таланттарды сирек кездестірдім. Таңдайына сөз қойған, сөз қойған азамат. Жүрегіне өлең қойған азамат. Бүткіл жан дүниесіне өнер қойған азамат. Бақыт Беделханның артынан ілесу, я болмаса артынан ізін басып жүру деген нәрсе өте қиын нәрсе. Әні болып еруге болады, бірақ оның ақынның артынан еріп жүру көп жігітке қиындау деп санайды. Өзім композитормын деп бағасын аспандатқысы келмей ме, қарапайымдылық шығар деп ойлаймын соның бір әйтпесе, қоржынында ғажап әндер жатыр. Бақыт композитор жігіт өзі, сазгер жігіт. Бақытқа звондадым, бақыт. Оралда Махамбет Өтемісұлының 200 жылдығына арналған үлкен фестиваль өтеді. Ол мақұлдады. Афиша шығып тұр Оралда. Жаңадан ашылған театр, Жантурин атындағы музыкалық драма театр Махамбет спектакліменен келеді. Бақыт Беделхан авторы. Менде пьеса жоқ. Қайдағы жоқты Бақыт Беделханды тауып алып сол кезде мен соған ренжіп тұрмын өз-өзіме. А бірақ мен сеніп тұрмын. Мен этюдный вариантпенен жұмысты бастайым, өз ойымды айтам. Ол прям ме, ол наброска жасайды да бірінші. Сосын отырады, жазады. Басы біздерде жұмыс басталды. Калеяға түсіп, ол жаза берді. Қадыр Мырзалиев мынау кім жазды? Бақыт Беделхан. Бақытты уже біліп отыр ол. Бақыт, сен дұрыс жолын таңдадың. Қазіргі уақытта керексің сен, драматургияға керексің деп. Мүмкін өлеңінде, мүмкін өмірінде белгілі бір өзгерістер болу үшін кейде оның қала ауыстырғаны, тіпті қызмет, жұмыс ауыстырғаны өте дұрыс. Сондықтан ол жазушылар одағында Бақыт Беделхан өзінің енді қанша ұзақ, өте ұзақ жылдар жұмыс істеді. Бірақ дәл қазір оның кітапханаға баруы менің ойымша кейінгі жылдардағы ең дұрыс шешімі деп санаймын. Кереметтей жарыққа шығатын дүниелерінің бәрі жарыққа шықпай қалғаны, жазушылар одағында отырған кездегі еңбектерінің еленбей қалғандарына адам елеусіз қалу деген ол өте қиын. Басқарма төрағасының жастар жөніндегі орынбасары болып, жас әдебиетшілер жөніндегі орынбасары болып жұмыс істеді. Көптеген жақсы шараларды тындырды. Әсіресе жаңа бағдарламалар ұйымдастыруда жастарды ұйыстырып, осы жерде олардың шығармаларын талқылауда, көрсетуде көптеген бақыт жасады деген жұмыстарды жасады. Мен одақтан кеттім деп өкінбеймін.
odak men izdesin, bakıt izdesin dep şıkıp kettim. Bırak jumıs koldan kırı koy, jastar gelip o şerde bir alğa jumıs jürgüsse soğan kuba kop degen sözlerin aytıp şıktım. Bırak osu jumıstın soqısı jağağı bizim otbasımızdağı art-artınan kelgen kaygımızğa tuspa tüskep kaldı. Sol kezde bakıttın kattı küzelüsü boldı. Жалпы жазушылар одағында бірнеше жыл жұмыс істедіңіз. Сіздің еткен еңбегіңізді басқарма айналаңыздағы әдеби орта бағалай білді ме? Жалпы мен 10 жылдан аса, 15 жылға жуық жазушылар одағында жүрдім. Нұрлан Оразалиннің кезінде әдебиетшілер үйіне директор болып келдім де, ол жерде ұзақ жұмыс істедім. Ол жерде басшылық құрам болсын, басқа да ақын жазушылар болсын, сені бағалау үшін апармайды ол жер. Мен ол жерде мені бағаласын деп емес. Осы әдебиетке қызмет істеу үшін барды. Білмеймін, оны мен өзімде сұрақ болмапты, осы жұмысымды бағаласын, неге бағаламайды? Әдеби дүниемен айналысқаннан көрі әдебиеттің қара жұмысын істеуге тырыстым. Себебі бір жылда 100-ден астам кеш өткізген кез болды мен. Ол рекордтық көрсеткіш. Бір күнде 2 кеш болып жататын кездер болды. Кейде ойлайсың, соның бәрі бағаланып, арқаңнан қақпаса да басыңнан зипайтын нәрсе болған жақсы. Адамға кішкене күш беріп, жігер беру үшін де мына жасаған дүниең керемет екен деген бір ауыз сөз ғой, жылы сөз. Күтем, бірақ міндетсінбеймін. Ерлан Жүністің айналасындағы бүкіл жастар менің қасымнан шыққан жоқ. Сол үлкен бір толқынға аға болып жүріп, сол қара шаңырақта жұмыс істедім. Аға бола алдым бір толқынға деп айта аламын. Жазушылар одағынан кенеттен кеттіңіз бе, белгілі бір себеппен кеттіңіз бе? Негізі өзімнің де қызылым болды. Себепсіз ештеңе болмайды. Бірақ енді бір орында 10 жылдан 15 жылдай уақыт бір шаңырақта жұмыс істеу, және қоғамдық ұйымда жұмыс істеу, және сенің жұмыстарың нақты қатталып, қағазға түсіп, құжатталмаған жерде еңбегің еш тұзың сор болып жүрген сияқты көрінеді. Бір жағы өз-өзімді қанағаттандырады. Одан кейін мен орын ауыстырғым келді. Себебі жазушылар одағында енді ол бір сәйкестік шығар. 5 жыл төрағаның орынбасары болдым. Сол 5 жылда 5 бауырымды жоғалттым. Одақтың қатысы жоқ, бір сәйкестік болуы мүмкін. Маңғаз Маңғыстау, Ақтау қаласы, Жантөрин атындағы театр, сол жерде сіздің алғашқы драмалық жұмысыңыз сахналанды. Гүлшина келіп Астанада осылай шай ішіп отырып, өзінің ойын айтты. Махамбет сен үшін кім деп? Мен үшін ең бірінші ол ақын. Жұрттың бәрі Махамбет батыр деп тарихтағы оқиғасын бір қазақ бір қазақтың басын шауып жатқаны қалай болады? Мен оны қаламаймын дедім. Менің шешімім жалғыздық философиясы. Жалпы ақынды өлтіру үшін оқ шығындап, жендет жалдап, басын шауып керек емес. Елемей қойсаң болды. Өзі-ақ өледі. Сол елемеушілікке, жалғыздыққа, жалғыздық философиясына әкелген дұрыс Махамбет. Осындай өзімнің концепциямды ойымда айтып ем, болды сен жазасың деп, Гүлшинаның тік айтатыны бар, алдартыңа қарамайды. Сонан кейін енді көңіл үшін досым болғаннан кейін жақсы көрейін дедім мен қолымнан келсе. Сөйтіп жүрген кезде бір күні қарасам афиша тұр. Афишада Махамбет драмасының авторы Бақыт Беделхан. Гүлшинаға звондаймын, Гүлшина, сен жазуың керексің, афиша шықпайды дейді. Тарихи драма жазу ол қиын, алғашқысы және. Бір жағы енді театрда әдебиет бөлімін меңгеруші болып жұмыс істеймін. Қиналдым, әбден қиналдым. Бір ай, екі ай, бір 90%, 80% жазылған кезде Гүлшинаға айттым, Гүлшина, Ақтауға шақыр, дайындықтың үстін көріп отырып, кемшілігін толтырайын. Сөйтіп ол 15 күн Маңғыстауға шақырып, театрда, сахнада жазылды. Мен оған
қуанбасам өкінбеймін. Өйткені маған ойланып отырып, бүкіл әр тарихи тұлғаның линиясын алып шығып, оны қабыстырып, драма жасап, жанды қинау бір бөлікті іс жүзінде жұмыс барысында бірге шығармашылықпен жүру ол үлкен тәжірибе. Мен алғашқы драма жазуымның өзі сахнадағы үлкен тәжірибемен қабат басталды. Бірге қабысып басталды. Және одан кейін келіп Астанадағы әр дайындыққа, әр драманың сахналануына араласқаным үлкен тәжірибеге тәжірибе қосты. Ал бір жағы Гүлшина, осы өзімде ойым, негізгі мақсатым түбі драма жазу болатын. Өйткені мен режиссерлық бөлімге түскенім режиссер болу үшін емес. Драматург болу үшін. Өйткені драманы жаза білетін адам міндетті түрде режиссерлық заңдылықты білуге тиіс. Алғашқы драмалық жұмысыңызды көрермен қалай қабылдады? Енді республикалық фестивальде режиссердің өзі дебют алып жатса, драматургтың өзі ол кезде үлкен ақша $1000 сыйақы алып жатса, 10 шақты жыл репертуарында болды. Аншлагпен өтетін бір спектакль сол дейді. Жарас ағамыз тағы бір қырыңызды ақырын жеткізді. Композиторлығы бар, неге жасырып жүр деп. Оқыған композиторлар бар, сазгерлер бар. Дегенмен жан тыныштығы үшін бойыңда бар нәрсені шығару ол міндет деп ойлаймын. Сөзі менің ұстазым Мамытхан Құдайберген. Бір күні қарасам аудандық газеттің бір екі шумақ қана Көкен Марал деген. Оның алдында ғана сол Көкен Марал шөбін Қызылтөбенің басынан құрметтеп алып келіп, бұл Көкен Марал шөбінің қасиетін айтып сөйтіп жүрген болатын. Кейін ол кісі өлең жазыпты да газетке шықты. Мен газеттен көріп, қарап отырсам бір әнге, өзінен өз әнге келіп, ең бірінші ән шықты ғой. Алғашқы ән тоғысы. Алғашқы ән Көкен Марал. Тамаша.